Амансыз ба, құрметті көрермен, эфирде диалог. Бүгін бізде қонақта театр және кино актері Дәурен Серғазин. Біздің хабарымызға қош келдіңіз, Дәурен Мырза. Рахмет. Биыл Сахнагер 2018 ұлттық театр жүлдесінің ең үздік актер номинациясы бойынша марапатталдыңыз. Сізді шын жүректен құттықтаймыз. Бұл жүлде сізге несімен қымбат болды? Несімен қымбат? Енді актерға кез келген қошемет, кез келген ілтипат, әр көрерменнің ыстық ықыласы қымбат. Бұл енді осы биыл екінші рет жүргізіліп отыр Сахнагер номинациясы. Енді сол бүкіл Қазақстан театрларының ішіндегі тек үздік үздіктері сол мыңнан біріне ғана ұсынылатын номинация. Бұл әрине өте үлкен құрмет, тосын сый, сенің еңбегінің бағаланып жатқаны, ақталып жатқаны бұл әрине қуантарлық жайт. Енді қуанышымда шек жоқ, шүкір Алла. Тосын сый болды ғой? Әрине тосын сый болды. Енді әсер деген күшті болды, әрине мақтанып, ең бірінші ата-анама қоңырау сол, жаңағы жаңалығымен бөлісіп, кейін жаңағы енді ғаламтор парақшасына бөлісіп, бәрі құттықтап жатыр. Бүкіл театрларда мені білетін әріптестер құттықтап жатыр енді. Бәрі сондай шынайы, шын ниетті, әбден лайық екенін айтып жатыр. Енді басқа актерларға да жұғысты болсын деп тілейміз. Я Дәурен, бұған дейін сіз отандық телехикаяларда азды-көпті рөлдерді сомдап жүрдіңіз. Оның ішінде басты рөлді сомдаған фильмдеріңіз де бар. Мәселен, Алдар көсенің өзі бір төбе. Менің сұрағым келгені Қазақ вальсының королі Шәмші Қалдаяқовтың Ән аға телехикаясында басты рөлді сомдадыңыз. Осыныз қалай түсті? Жалпы қиынға соққан жоқ па рөлді алып шығу? Өте қиынға соқты. Жалпы кез келген рөлге қаншалықты шынайы, қаншалықты өзіңе қиын талап қойып кірсең, соншалықты өзің қиын болады. Бірақ оның жаңағы ләзәті де, қызығы да соншалықты терең болады. Енді басына мен сыбыс естідім, жаңа режиссер осындай бастайын деп жатыр екен, Жасұлан Пошанов деген режиссер, өзіміздің әріптес, бірге оқыған. Осындай кино туынды түсірейін деп жатыр, соған жаңағы сені көрмекші басты рөлге, кастингке. Екі-үш ай бұрын естідім. Енді бірақ аса сенбедім, нанбадым. Енді нанбағанда өзімді енді Шәмшіге еш ұқсатқан жоқпын. Сырт келбетім болсын, қалай енді бір түрлі сияқты болып көрінді. Қаншалықты алып шығам деген сауал болды ғой? Өйткені бұл кісіні енді біз тек осы ғаламторда ол кісінің осы соңғы жылдардағы берген сұхбатын ғана білеміз. Жаңағы видео архивтен. Оның жас кезінде қандай болғаны, ол дегенде кітаптың беттерінде ғана жазылған, оның үстіне толық емес, әйтеуір тек әндерін жақсы білеміз. Бүгінгі күнде ол кісіні көрген адамдар бар. Бүкіл халық біледі, таниды, сондай мықты азаматты ойнау енді әрине өте қорқынышты болды. Енді содан кейін кастингке бардық, жаңағы пробаны жасадық. Сол сүйемкінің бірінші күніне дейін қалай ойнарымды әлі білген жоқпын. Өз екі-үш ай дайындалып жүрдім, бірақ қалай дайындарымды білмедім. Қалай дайындаламын, қандай образ жасаймын, Шәмші ағамызды қалай сомдайым. Сондай ойлар мазалап жүрді, бірақ мандолин алып үйрене бастадым. Өзіңіз тартып үйрендіңіз ғой? Иә, енді сүйемкіде көбінесе шынайылық болу керек, болған соң аздап Шәмшінің екі-үш әнін мандолинімен тартып үйреніп жүрдім. Айтор, енді Алланың қалауымен, жаңағы режиссердің көмегімен әріптестеріміз бар, ақырын-ақырын осы рөлді сомдадым. Мен енді сыртқы келбетін емес, көбінесе осы Шәмші ағамыздың ішкі жан дүниесін бере алсам, толғанысын, әндердің қалай туғанын, қиналысын соған көп назар аудардым. Көбінесе жаңағы ішкі жан дүниесіне үңілдім. Сол енді кино сондай бір сценарий ұнады маған, біріншіден сценарий ұнады. Енді басында ол 4 сериялы болып жоспарланған болатын, бірақ Жасұлан енді Шәмші ағамызды 4 серияға сыйдыру керек. Кейін ұзартылды, иә? Иә, кейін сол 8 серияға ұзартылды. Мен бір 15 жас пен бір 40 жас аралығында рөлді сомдадым, кішкентай бала кезінен бастап. Үлкенге дейін әрине өте қиынға соқты. Үлкен еңбек, үлкен еңбек. Иә, әрине үлкен еңбек, өйткені жауапкершілігі өте мол. Бірақ енді халық жақсы батасын беріп жатыр, қыласын айтып жатыр.
енді қалай болса да тырыстық. Кез келген актердің армандайтын рөлі бар ғой. Сіздікі де бар шығар. Енді армандайтын ролім бар деп айта алмаймын. Енді осы күнге дейін шүкір деймін, өзім театрда да кинода да рөлдерім баршылық. Аз да болса өзіме маған жақын, ыстық, қымбат. Оның ішінде басты рөлдер бар, қосалқы рөлдер бар. Енді рөл сонша бір мына рөлді ойнағым келеді деп айта алмаймын. Кез келген өзіме қызықты, бұрын соңды сомдалмаған рөлдер болса, жаңағы өте ішкі жан дүниесі терең, бай, зерттеуге тұрарлық, оны басқа қырынан көрсетуге тұрарлық рөлдер болса, мен үшін сол қызық. Нақты мына рөл арманым деп айта алмаймын. Театр мен кино өнерін қатар алып жүрсіз, иә? Қайсысы жаныңызға жақын? Енді осы сұрақты жиі қояды, әрине мен біреу маған екіншісінен жақын деп айта алмаймын. Бөліп жаралмаймын деп тұрсыз? Иә, бөліп жаралмаймын. Біз енді оқуға түскен кезде біз негізі көбінесе балалар жаңағы кино актер болсам деп келеді. Өйткені енді ауылдан келеді, мен де өзі ауылда өстім, театр дегенді білмейміз, көрмегенбіз, осы киноға түссем деп келеміз. Кейін оқу барысында жаңағы біздің Нұрған Чақпай деген ағайымыздың жаңағы шеберханасына түстік. Ол кісі бізге жаңағы осы 4 жыл барысында театрды, театрға деген махаббатты, сахнаға, ұлы сахнаға деген махаббатты оятып, біз сол театрмен ауырып, жақсы мағынада сол театрға ғашық болып, қазір театрсыз өмір сүре алмайтындай бір дәрежеге жеттіңіздер, иә? Сондай бір енді. Былайша айтқанда. Бірақ киноға деген арман, құлшыныс жоғалған емес. Мен кинода, театрда бір жетпеген нәрсені кинодан аламын, кинодан жетпеген нәрсені театрда аламын. Бірін бірі толықтырып отырады демек. Театр ол күнделікті жұмыста, біздің күнделікті формада ұстауымызда, күнделікті сахнаға шығып тұрмыз, ол театр. Ал кино енді ол андасында бір болатын нәрсе. Жылына бір рет түсеміз, екі жылда бір түсеміз. Бірақ екеуінде біреуіне кетсем, біреуін сағынып тұрамын, екіншісіне кетсем, ананы сағынып тұрамын. Мен енді сол екеуінде бірге алып жүрсем деген ниетім. Жаңа ауылда өстің деп қалдыңыз. Дәурен Серғазин қандай отбасында дүниеге келді? Біз енді қарапайым отбасында дүниеге келгенбіз. Әлінгі дейін әкешім ауылда тұрады. Талдырған аржағында Қапал Арасан деген ауыл бар. Әкем, аталарым сол жақтан. Сол көп балам бірінде өстік. Әкем осы Теміртаудан, заводтан бастаған әкешім. Ауылда да бірнеше мамандықтарды атқарды. Енді олар әрине өнер жолында емес. Бірақ енді маған өнерге деген жаңағы ынтам, талабым, талантым бірінші алладан, екіншіде сол кісілерден дарыған деп ойлаймын. Өйткені енді олардың да әнге болсын, биге болсын жаңағы бір бүйрегі бұрып тұрады, ынталары бар, жаңағы сол ата-анамның тәрбиесі бар, берген бойыма сіңірген жаңағы тәрбиесі бар. Соның арқасында осы актерлыққа олар еркін тәрбиеледі. Еркін болғанда енді еркелетіп емес, кішкентай кезімізде еркелеп өспегенбіз. Бірақ өмірге деген көзқарасымызды, өмірге деген таңдауымызды, болашаққа соны бізде еркіндік берді, өз қолымызға берді. Кім болғың келеді, қайда барғың келеді, әркім. Яғни таңдау жасауға мүмкіндік берді. Иә, таңдау жасауға мүмкіндік берді. Өз жолымызды өздеріміз таңдадық. Бізді әрқашанда қолдады, қолпаштады, баталарын беріп жүрді. Демек, актерлік бала кезден арман ғой? Бала кезден болғанда бір үлкен сыныптарда 10-11 ес жия бастаған кезден бастап. Ес жия бастаған кезде ақындап енді бүйтіп кішкентай кезден бүйтіп жиналып келіп, сол ес жиған кезде паш етіп атылған бір арман болды. Сол арманды қуалап Алматыға келіп оқуға түстік. Өте жақсы. Дәурен, сіз қазір актерлықпен қатар режиссерлықты да қатар алып жүрсіз. Сіздің әрі өзіңіз басты рөлді сомдаған, әрі режиссер болған, іздеп таптым сені деген қойылымыңыз көрерменнің көңілінен керемет орын тапты. Ол жерде мүмкіндігі шектеулі азаматтардың қоғамнан тыс қалып жатқандығын көрсеттіңіздер ғой. Бұл қойылымда, бұл менің қателеспесем үшінші қойылған қойылым болатын. Қазір енді бүгінгінге 5-6 қойылымым бар өзім режиссер ретінде. Бұл енді іздеп таптым сені, иә, татар жазушының шығармасы. Бұл енді тек әрине мүмкіндігі шектеулі адамның тағдыры, солардың өмірбаяны. Бірақ басты мақсат ол емес. Басты мақсат адамгершілік, адамдардың бір бірімен сөйлесе алуы. Қазіргі енді телефон, ғаламтор заман алған
жанага заманда боялган адам бир-бирине деген жай тил катуу, сөйлөс алуу, жылуулугу, махабаты кичкене жоголуп бара жаткан заманда осындай такырып өтө маган жакын болду жүрөгүмө. Адамдарга жай жылы сөздүн жетишпеуи, одан кийин осы калыс калган адамдардын кичкене жагдайы начарлауы, осы ар түрлүү энди ар адамдын да өмүр сүрүүгө укугу бар, ар адамдын сүйүүгө укугу бар. Осы бир нече маселелерди бетке чыгаруу үчүн, толгоо үчүн осы коюлду коюлган болотубуз. Сөзүңүздөн байкап отурмун, жалпы коомдо сизди алаңдататын дүйнөлөр көп сыякту го. Арине, арине, алаңдататын дүйнөлөр көп. Кез келген адамды алаңдатат го энди. Казак болгондон кийин, осы өлдө келди туулуп өскөндөн кийин, ар адам өз элинин патриоту болу керек. Мен де патриотпун. Бирок мамандыгыма байланыштуу, мисалы, мен өзүмдүн азаматтык көз карасымды, жанагы өзүмдүн борушумду осы өнөр аркылуу далилдейм, өнөр аркылуу көрсөтөм, халыкка жолдоймун. Биздин өнөр адамдары сол халыкка жакшы көңүл күй сыйлоо, руханий азык берүү, тарбиялоо, бир мүмкүн боюнда бир катып калган сезимдердин капшыгын ашуу биздин энди жалпы өзүнүн мамандыгы, өзүнүн өнөрдөгү принципин сол адамдардын бири-бирине деген жылуулугун арттыруу. Жалпы адам касиетинен катты алыстамау го. Жакшы, Даурен, көбүсү негизи ойлойт, актёрлор өмүрдө да ушундай ашык жаркын, адамдар менен тез тил табышкыш келет деп, бирок сизди эстип жатабыз. Мен рас отурганын билмедим, азыр өзүңүздөн сурап билейин. Кичкене мүнөзү туюктау дейди. Рас па сол? Мүмкүн рас чыгар, энди мүнөзүм туюктау, кичине жабыктау да чыгармын. Мага энди кез келген адам менен тил табышып кете бермейм. Кеткенде энди өзүм катайып калган нем жок, мен кез келген. Дұрыс қой, энди ар кимдин өз әлеми бар ғой. Кез келген адамга ашык жаркын, эркин, бирок энди солай лезде жанагы мүмкүн әңгімеге қызығып араласып кетпеуі мүмкін. Сол егер айтса онда шындығы бар шығар ішінде. Жұбайыңыз да актриса екен. Бұл жалпы үндестікте өмір сүруге септігін көп тигізетін шығар, иә? Әрине, енді жалпы енді ол жарының мамандығы енді көп сонша бір әсер етпейді. Ең бірінші адам бір-біріне деген махабаты, сыйлаушылығы, түсінушілігі ғой. Енді біз бірге оқыдық, бір-бірімізді жақсы білеміз. Сөйтіп бара-бара туған махабат болды. Қазір бірге жұмыс істейміз, әрине өнерді түсінеміз, бір-бірімізді қолдаймыз. Ең бастысы сол ғой. Жаңағы режиссерлікте кезде ең бірінші сырласым, ең бірінші ақылшым сол үйдегі жолдасым. Жаңағы гастрольге бірге барамыз. Кейде мен кетем, ол қала дейді, ол кетеді, мен қалам, сондай 24 сағат біргеміз, бірақ бір-бірімізден шаршамаймыз, жалықпаймыз. Аллаға шүкір деп айтамын. Астана жастары театрында қазір қандай жаңалықтар болып жатыр? Енді жаңалық. Өңірлерді аралап жүрген құсайсыздар, иә? Біз биыл шет елдерде фестивальдерге көп қатыстық. Осы жақында Грузия мемлекетіне барып фестивальге қатыстық. Кореяға барып келдік, Жібек мюзиклын көрсеттік. Осы жақында Райымбек Сейтметовтің 80 жылдығына арналған Қазақстанның театрларының фестивалі өтті 26-шы Алматы қаласында. Сол жерге Нұрған Шақпай ағайымыздың режиссерлығымен қойылған Жібек мюзиклы соны сынап, біз гран-при бас жүлдені ие болдық осы екі апта бұрын болған. Осындай жаңалықтарымыз бар. Қазір 2-3 премьералар дайындалып жатыр. Мынау енді біз бір айға гастрольге шықтық. Елордамыздың 20 жылдығы аясында Алматы, Шымкент, Тараз. Осы бүгін Шымкент қаласынан кейін біз Таразға барамыз, Қарағандыға барамыз. Сөйтіп өзіміздің маусымымызды ашамыз. Қазір 2-3 премьера дайындалып жатыр. Оның ішінде қазақ классиктері бар, шетел классиктері бар. Енді алда бізде осы жақын шетелдерде Қырғызстан, Египет, Ресей сияқты мемлекеттермен фестивальге қатысу қазір талқыланып жатыр, келіссөз жүргізіліп жатыр.
Осы тоқтаусыз жұмыс, біздікі осы Қазақстан театрларының, Қазақстан театр өнерін шетелге көрсету, ешқандай жаңалықтардан қалыс қалмау. Бірақ өзіміздің көрерменімізді де ұмытпаймыз, жаңа қойылымдарымыз болып тұрады. Осы біздікі бәрі, жоспарымыз бәрі осы сахнаға байланысты. Жақсы. Кино әлемінде ең көп сомдаған роліңіз қандай, және сол образдан бір шыға алмай жүрген кездеріңіз бола ма? Енді киноның несі жаңағы түсірілу барысы ғұмыр қысқа ғой. Енді біз осы Қазақстан ұлттық телеарнасында «Қара шаңырақ» деген сериал түсірген болатынбыз. Сатай фильм түсірген болатын ұлттық арнамен бірлесіп. Сол жерде біз үш ағайынды ойнадық, соның кенже ұлысы Мәдиді ойнадым. Сол енді 100 серия болғандықтан 6 ай сомдалды бұл рөл. 6 ай сомдалды деп, 6 ай түсірілім барысы 6 ай болды. Сол енді күнделікті сол образға кіргеннен кейін біраз үйренісіп қаласың. Кейін қоштасын келмей қалмады бұл рөлмен, бірақ кейін басқа рөлдер болды, кішкене ауыстық, соңғы енді «Брат или брак» осы кинотеатрдан фильм тартты, сол жердегі рөлді сомдадым. Енді сол ең ұзағы «Қара шаңырақ» болды. «Қара шаңырақ» телехикаясындағы рөліңіз. Енді Алдар Гусенің рөлін жұртшылық өте жақсы бағалайды. Алдар деген кезде көз алдымызға Дәурен елестейді деп кейде естіп жатамыз. Сол фильмді түсіру барысында қандай бір қызықты оқиғалар есіңізде қалды? Ой-бой, енді қызықты дегенде бұл енді жаңағы кастинг арқылы келдік. Бұған жаңағы ең бірінші досына шақырған болатын, кейін жаңағы экраннан көріп жаңағы басты рөлді сомдауға бұйырды. Бұл енді 16 серия, біз бір айда түсірдік, өте тез түсірді. Ондай бір жағынан қарасақ қызық тамашалайтын мүмкіндік те болмады ғой. Өйткені таңға өте сағат 6-дан оятып алады да, кешкі 9-10-ға дейін сьемка болды. Күніне мынанша бет сценарий жаттадым. Кейбір сценарийларды не туралы екенін мағынасына мән бере бермей әйтеуір ойнау керек болды, өйткені уақыт өте тығыз болды. Әбден қинаған екен ғой сіздерді. Күн ыстық болды, қапшағайда шыбын шіркей, үстіңде жаңағы шапандар. Енді ең қызығы мен жаңағы Әкем театрдың Алматыдағы Мүсірепов театрының, Әуезов театрының үлкен ағаларымен сахналас болдым. Сахнада, театрда болмаса да осы кинода мықты-мықты біз көріп өскен, сыйлап өскен ағаларымызбен бір сахнада ойнадым. Ең маған сол жылысы, солармен кісілермен танысып, солардың әңгімесін тыңдап, солардан сабақ алып, сол камерада отырып, маған сол үлкен бақ болды. Ал енді қызықты жағдайлар әрине өте көп, бірақ сол шығармашылық барысында сондай осы сол кісілермен ойнау маған өте қызық болды. Өмірде ең басты ұстазыңыз кім? Өнер жолында. Өнер жолында енді бізді сол бірінші курстан қабылдап, тәрбие беріп, өсірген, әлі күнге дейін бізді дұрыс жолға салып, үйретіп келе жатқан Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, профессор, осы біздің театрдың көркемдік жетекшісі, ұстаз Нұрғанат Шақпай деген кісі. Ол кісі енді біздің сол өнердегі әкеміз деп айтамыз. Өнермен қоса енді үйден бәріміз алыстап кеткеннен кейін бізде өмірдегі әкемізге айналып кетті. Жаңағы әке-шешемізден алыс қалған кезде қамқорлығын алып, бүгінгі дейін әлі қамқорлығындамыз. Әлі күнге дейін керек жерде бізге ұрсып алады, енді ұрсып алады, еркелететін жерде еркелейді, мақтайды. Сол Аллаға шүкір айтамыз, біздің осы театрымыздың мықтылығы, біздің әлі осы өнердегі биік шыңға шыққанымыз, самғағанымыз бәрі сол кісінің арқасы, сол кісінің тәрбиесі. Енді Алла сол кісіге ұзақ ғұмыр берсін, денсаулық берсін. Әлі де ол кісінің берері өте көп, аларымыз өте көп. Сол кісінің жанында болғанымызға өзімізді бақытты санаймыз. Дәуреннің ел білмейтін тағы қандай қырлары бар? Мысалға, болашақта мынадай бір жанрда көріп қалуларыңыз мүмкін деген сияқты. Енді жанрда, біз енді жанр, актер жанр таңдамаймыз, біз енді кез келген жанрға өзімізді салуға дайынбыз, оған құмармыз да.
Әрине, енді... Жалпы қасиеттеріңіз болсын. Енді кинода, қазір енді кинода ойнаман рөлдерді ойнағымыз келеді күшкен енді. Комедияның енді шет жағасын көріп қалдық, енді психологиялық ауыл рөлдер болса, соған тартылымыз келеді. Енді бізді енді көп баланың біріндейміз, сол мен өте спортты жақсы көрем, өмірде көп қозғалам. Жаңағы футбол болсын, волейбол болсын, аздап ән жазатын өнерім бар. Ән болғанда әуен жазам музыкаға. Әуен жазасыз. На осы 2 жыл бұрын Оралхан Бөкейдің «Ұйқым келмейді» деген моноспектакль қойған болатын. Музыкалық моноспектакль, сол спектакльге өзімнің әндерімді кіргізген болатын, авторлық. «Алғаш махаббат» деген қойылым бар, бұл жерде де ән жазған болатын. Осы өзіме ән жазу ұнайды. Жаңа гитарымды алып аламын да, ыңылдатып әндер жазамын. Сол енді болашақ қойылымдарда да осы әндерімді насихаттап ары қарай қойылымдармен араластырсам деген ниетім, тілегім бар. Әншілерге ұсыныс неге жасамасқа, иә? Енді отағын болашақта бола жатар, білмеймін. Енді мен өзіме енді бір жарияға емес, өзім үшін ба, бір сондай ермегім бар енді. Мүмкін болашақта бола жатар, бір театрға көбінесе, сол қойылымға кіргізген, сол әндерді енгізгім келіп тұрады. Бұл мен музыка, өзім музыканы көп тыңдаймын. Классикадан бастап, әртүрлі бағыттағы жинаймын, оның үлкен фанатекам бар. Өте көп музыка, сол енді ермегім әрине өте көп. Әндеріңізді тыңдап көргендер қандай бағасын беруде? Қандай пікірде? Енді жаман деп бетіме ешкім айта алмайтын шығар енді, өтірік басқан үшін болса, әйтеуір енді жақсы деп жатады, өзіміздің әртістер орындайды кейде бұны. Енді мүмкін болашақта жаңағы таспаға түсіріп, жаңағы аудио диск шығарамыз ба деген ой бар. Енді ол жақсын көріп жатармыз. Алдағы жоспарларыңызбен бөліссеңіз? Енді осы жақында біз «Брат или брак» фильмінің екінші бөлімі түсірдік осы жазда. Бұйырса алда кинотеатрдан шығып қалар. Біздің жоспар енді бәрі сол өнерге қатысты. Жаңа премьераларда енді біз Шекспирге көштік. Бұйырса енді «Гамлетке» қолқа салсақ деген ниетіміз бар театрда. Сол «Гамлет» дайындасақ. Енді алда өзімде қойылымдарды қоя беремін режиссер ретінде. Алла жаңа денсаулық ғұмыр берсе осы режиссерлықты. Және осы режиссерлықта өзім ойнап жүріп, өзім қою деген қағида көбірек ұстанғым келеді. Неге? Өйткені ол өте қиын. Мен қиыншылықтарды жақсы көремін, өзімді сабағанды жақсы көремін. Сондықтан өзім ойнап жүріп, сырттан өзім қойып жүргенде өте сондай жақсы көремін. Мен оған үйреніп қалдым. Мен қойған қойылымдардың жаңағы 50%-ында өзім басты рөлді ойнаймын. Сондай өз-өзімен жұмыс істеу де, актердің режиссер ретінде өз-өзімен жұмыс істеу, өзіңді қадағалау, өзіңді бақылау, әріптестеріңмен жұмыс істеу, бұл өте қиын, бірақ өте жаңағы ләззатты жұмыс мен үшін. Сол бағытты ары қарай ұстанып, сол бағытты ары қарай дамытқым келеді. Сізге үлкен алғыс білдіремін, арнайы уақыт бөліп келгеніңізге шығармашылық табыс тілейміз. Құрметті көрермен, осымен диалогты аяқтаймыз. Келесі эфирде кездескенше, аман сау болыңыздар.